биыл елімізде жастар үшін жаңа пәтерлер салынып пайдалануға беріледі 29 жасқа дейінгі азаматтар бұл баспаналарды 3 жыл бойы жалдап тұруға құқылы бірақ жекешелендіре алмайды жастар жылында тағы қандай игі істер атқарылмақ бұл туралы бізбен тікелей байланысқа шыққан ақпарат және қоғамдық даму министрлігі жастар және отбасы істері комитетінің төрағасы міндетін атқарушы асхат ораловпен тілдессек асхат мырза қайырлы таң мемлекет жастарды қолдау мақсатында түрлі жобаларды қолға алып бірнеше бағдарламаны жүзеге асырды бұл жол картасының өзгелерден қандай артықшылығы бар өзгешелігі неде де? таң шақырғаныңызға рахмет шынын айтқанда осы 27 жылдың ішінде жастарға мемлекет тарапынан біраз жобалар бағдарламалар әрине арналған бірақ осы жылы жастар жылы деп жариялау біздің жастарымызға жаңа мүмкіндіктер береді ойымыз бар шын айтқанда ші қазан күні еліміздің жастар үшін өте қуантатын елбасымыздың қазақстан халқына жыл сайынғы жолдау болды өйткені ә, жастар және отбасы институтын қолдау мемлекет саясатының негізің басымдыла айналуға тиіс деген елбасы тапсырма беріп және де енді жастар жылының ә, қаңтар айының жиырма үші күні салтанатты ашылу рәсімі өтті сонда мемлекет басшымыз үкіметке біраз нақты тапсырмалар беріп біздің министрлік тарапынан барша ә, мемлекеттік мекемелерін бірлесе отырып жергіліктіәкіш әкімшіліктердің ұсыныстарын ескере отырып ә, осы жастар жылын өткізу бойынша жол картасының жобасы әзірленіп үкімет қаулысымен бекітілді шын айтқанда біздің жол картамыз төрт блокқа ә, бөлінген шын айтқанда бірінші блогымыз әрине ол ә, тірек іс шараларымыз бес алты іс болады республика деңгейінде одан кейін екінші блогымыз ол екінші бағыт ол нақты жаңа бастамалар енді әр санаттағы жастарға арналған нақты істер нақты жобалар көзделген мысал ретінде жастар ел тірегі деген жалпыұлттық жоспар іске осы жылдың осы жылдың аясында бұл дегеніміз жас кәсіпкер жас маман жаңа ә, мүмкіндіктер береді біздің жастарымызға осы бір екі айдың көлемінде ә, біздің мемлекеттік бағдарламаларға жастар индикаторлары енгізіледі деген ойымыз бар және де әр қазақстанның аймағындағы жастарға жеке кәсіпкерлік немесе қосымша ә, мүмкіндіктер ә, нақты беріледі деген ойымыз бар мысал ретінде ә, біздің жол картамыз тек қана бір жылға емес үш жылға арналған болатын ә, жастарды мазалайтын төрт өзекті мәселе бар соған ә, сол мәселелерді шешуге бағытталған жол картамыз біріншісі әрине ол қолжетімді және сапалы білім алу мәселесі екіншісі әрине тұрақты жұмыс орны мәселесі үшіншісі баспана мәселесі төртінші ол отбасы институтың жалпы отбасы құндылықтарын сапалы жаңа деңгейге шығаруға мақсатталған жол картамызм ауылдағы жастарға қандай жеңілдіктер бар оларды қолдау мақсатында қандай шаралар атқарылады бізде білесіздер қазір осы 5 жылдың ішінде қазақстанның барлық аймақтарында ә, яғни әрбір ауданда біздің жастар ресурстық орталықтары құрылған бұл дегеніміз нақты біздің ә, жастарымызға өгіт насихат жұмысын ә, жалғастыратын және де біздің мемлекет тарапынан барша ә, мүмкіндіктерді бағдарламаларды түсінікті тілмен жеткізу мақсатында 209 жастар ресурстық орталықтары құрылды біздің енді ә, баршамызға мәлім дипломен ауылға бағдарламасы осы 10 жылдан аса жұмыс істеуде елу мыңнан жастарымыз қатысуда ол бағдарлама бойынша яғни осы жастар жылының аясында қосымша осы бағдарламаға қатысатын жастардың тізімі кеңейтіледі мамандықтардың және де қосымша қаржылай қолдау болады деген жоспарлаған. асхат мырза жауабыңызға рахмет құрметті көрермендер тікелей байланыста болған ақпарат және қоғамдық даму министрлігі жастар және отбасы істері комитетінің төрағасы міндетін атқарушы асхат оралов болды тақырыптарға қарай жалғастырсақ